Бозгүлемдеги бәсекке өткен демалыс күндері Панфилов ауданының алты ауылында ардагер спортшылар арасында Қазақстан чемпионаты өтті. Сайысқа еліміздің 9 облысынан 150-ге жуық балуан қатысты. Арасында Кеңес одағының спорт шеберлері де бар. Жарыстың шымылдығын Панфилов ауданының әкімі Марат Рахымбердіұлы ашып берді. Сондай облыстық бұқаралық спорттық шараларды өткізу орталығының директоры Рүстем Қалиев құттықтау сөз сөйлеп қатысушыларға сәттілік тіледі. Ереже бойынша ересектерге 10 минут, жасөспірімдер үшін 5 минут беріледі. Ал ардагер спортшыларға 3 минут берілді. Балуандар 2 күн бойы 5 салмақ дәрежесі бойынша күш сынасты. 74 келі салмақ дәрежесінде Арман Тайбағаров, 100 келіде Болат Қожахметов жеңіс тұғырынан көрінді. Нәтижесінде Жетісу облысы жалпы командалық есепте жеңімпаз атанды. Ал Абай облысы күміс жүлдеге ие болса, павлодарлықтар қоланы қанағат тұтты. Айта кетсек, бұл күресімізге, қазақ күресімізге Басқа да күрес түрлеріне кеп қатысып, жеңімпаз жүлдегер отқандар бар. Айта кетсек, Алматы облысының Сембай Хамид деген балуан грек-рим күресінің спорт шебері міне қазақ күресінен күресіп финалдық белдесуге шықты. Жаңағы самбо күресінен күресіп отқан балуандар бар, дзюдо күресінен күресіп отқан балуандар бар. Енді болашақта бұл үлкен жас ұрпаққа үлкен жігер береді деп ойлаймын. Бұл жарысымыз үлкен деңгейде жалғасын табады деп сенемін. Бүгінгі жарыста жамбасы жер ескемеген балуанның бірі Сейіт Ақын Дәуітов. Орта жасқа келсе де қайраты қайтпаған. Қарсыластарын ашадан алып, салмақпен басып, тірсектен шалып, үш белдесуде де жеңіске жетті. Күреспен айланысқанына мінекей 20 жылдай болды. Оның ішінде жаңа қазақ күресінен 9 рет чемпион Қазақстан болдым. Самбо күресінен кісі мастер спорттан Onun altında Sambu Kuresi'nin kuresi Azia'nın şempiyonu oldum. O zaman bir kajanağı joldama aldım. O zaman Sintyabrı'nın cetsinde Ural Qalası'nda şempiyonu merap olup soğuşu kuresiyim. Soğan dayındalım jatırmın. Жеңімпаздар Қазақстан Республикасы спорт комитетінің медалімен және арнайы сыйлықтармен марапатталды. Сонымен қатар Қазақ күресі ассоциациясының бас директоры Ерлан Есек Мырзаның атынан бірнеше адамға алғыс хат табысталды. Ернұр Медет, Байтақ Жайдар, Жетісу арнасы.